Қайырлы күн, құрметті ұстаздар. Бүгін сіздерге STEM Hub платформасында жасанды интеллект көмегімен оқушыларды қалай қазақи үйлердің атауларымен топқа бөлуге болатынын көрсететін боламын. Әр оқушы өз үйін таңдау арқылы бірінші топ, екінші топ, үшінші топ болып осылай әркім өз үйін қазақы үйлерін таңдау арқылы 3 топқа біріктіруге өте ыңғайлы әрі өте оңай және оқушыларға ұлттық құндылығымызды дәріптеу арқылы сабаққа қызығушылығын арттыра түседі. Олай болса, осындай STEM Hub KZ платформасында қалай қазақы үйлерді жасанды интеллектпен қолдану жолдарымен бөлісетін боламын. Олай болса, ең алдымен біз Google-ға осылай STEM Hub KZ деп жазып, осындай басты бет ашылады. STEM Hub KZ-тің платформаның беті ашылғаннан кейін STEM оқу деген арнайы батырмаға кіреміз. Және де осы жерде қазақы үйдің бірнеше әдіс тәсілдермен жасанды интеллект арқылы қосып жұмыс жасауға болады. Тек қана оқушыларды топқа бөлу ғана емес, сонымен қоса қазақ үйлердің мысалы үшін санын жазып, 4 санын жазып, жолдар жасауға да болады. Бұл жерде жолдар жасаған кезде үй тапсырмасына байланысты сұрақтарды қойып, сақтап экранға шығарып, үй тапсырмасына осы қазақ үйлер әдісімен де сұрап шығуға ыңғайлы. Ал кеттік. Олай болса, біз тобымызда, мысалы үшін, менде 12 оқушы бар деп алайын. Бала саным 12 және де топ саным 2 топқа біріктіремін. Топ құру батырмасын басамыз. Мінекей, бізде қазақ үйлеріміз дайын болды. Осы жерде бала санына байланысты 12 қазақы үй дайындап берді. Бұл оқушы топқа бөлу үшін STEM Hub платформасы өзіміздің ұлттық құндылығымызды дәріптеу арқылы өте қызықты сабаққа белсеніп қатысуларына көмегі тиеді. Мінекей, әр оқушы өз қазақ үйлерін таңдап, жылдам қазақ үйдің ішінде қандай топ шықса, сол топ арқылы бірінші, екінші болып 2 топқа бірігіп отырғанға өте тиімді. Келесі, сонымен қоса тек қана STEM Hub платформасында топқа ғана бөліп қоймай, сонымен қоса сабақтың соңында қайтадан STEM оқу батырмасына кіріп, кері байланыс алғанға өте тиімді. Бағдаршам әдісін осы жерден пайдаланып, 12 оқушы санын жазып, құру батырмасын шертеміз. Және де қарасаңыздар, осы жерде өте ыңғайлы оқушылар сабақтан қаншалықты меңгергендері туралы кері байланыс беріп отырады. Мінекей. Және де балалардың қызығушылығын арттыра түседі. Осы жерде бізде STEM Hub KZ платформасында жасанды интеллект арқылы оқушыларды қазақ үйлерімен оңай әрі қызықты түрде топқа бөлуге болады. Бұл әдіс сабақтарыңызды түрлендіріп, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеп, оқушы ындасын арттырады. Егер видеом пайдалы болса, лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.